Сәлем, достар! Достар, бүгін бізде Рамазан айының үшінші бөлімі шығайын деп жатыр. Осы серия сіздерге ұнап жатырса, маған лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ұнады деген ойдамын. Енді мен кешірім сұраймын. Менде уже 3 ай ма, 2 ай өтіп кетті Рамазаннан. Қуам. Өйткені менде уақыт болмайды. Болмай жатыр. Біз уже үйге ремонт жасап жатыр. Енді қолға алдым. Бірақ күніге видео түсіремін деп айта алмаймын, бірақ бір айға жеткізбей салып отырамын. Мен 5 күнде түсіретін шығармын, бірақ монтаждап салам деп айта алмаймын. Өйткені бізде ремонт, 2 күн демалыста мен видео түсіре алмаймын. Өйткені мама үйде болады, ал 5 күнде мама жұмыста болады. Обедте келеді, сосын кешкі 5-6-да келеді. Сол уақытқа шейін видео түсіріп алуым керек. Сол жерге шейін үлгеріп, монтаждай алсам. Бірақ таңертең түсіремін, кешке монтаждаймын, өйткені кешке мамалар ұйықтайды. Сол кезде монтаждаймын. Ендеше кеттік. Видеоны бастайтын боламыз. Күшті сериал болып жатыр деп ойлаймын. Бұл енді соңы. Енді келесіде мен сіздерге өте өте күшті сериалдар дайындап жатырмын. Қарап жатырмын. Осы видеодан кейін тағы бір сериал түсіріп алуым керек. Сосын кешке осы екеуін монтаждайтын боламын. Ендеше кеттік. Бұл ресторандағы тамақтар өте күшті болыпты, иә? Иә, күшті болыпты. Енді кешке өзіміз семейный болып отырып жеуге торт алайық та. Иә, алайық. Иә, алайық, бірақ бәріміз топырлап жүрмейтін шығармыз. Біз Аруна екеуміз кетейік. Сендер Аяна екеуің бірге жүріңдер. Иә, онда екеуміз жүреміз, сендер үйге қайта беріңдер. Иә, мен мамамен бірге жүремін. Иә, шаршап кеттім мен. Үйге қайтайық. Не істеп шаршайсыңдар осы сендер? Кеттік. Ладно, енді екеуміз кеттік, такси шақырып кетейік. Саламатсыздар ма, торт алуға келдіңіздер ме? Сәлеметсің бе? Иә, торт алуға келдік. Мам, мен мына тортты алғым келіп жүр. Иә, торт алыңыздар. Бізде бәрі ауызашарға торт алады. Қайсысын алғың келіп тұр дейсің? Иә. Мынаны алайықшы. Күшті. Қазір осы хайт қой. Ей, немене, бәле мынау? Торт емес қой мынау, тамақ сияқты ғой. Тасташы. Қандай қандай бәле мынау? Тасташы. Одан да нан алайық та. Бізге осыны салып беріңізші. Күшті екен. Иә, әкеліңіз. Салып әкеліп берді, салып әкеліп бердім. Көп уақыт күтіп қалған жоқсыздар ма? Жоқ, көп күткен жоқпыз. Әкел. Сау болыңыз, рахмет. Иә, сау болыңыз. Кеттік. Күтіп қалған шығармыз. Кеттік, кірейік. Ойбай, бісміллә. Не істеп отырсыңдар, е? Торт көрмеген адам ұқсап. Ей, енді тамақтан кейін торт жеу керек та. Ой, ё. Киімдеріңді ауыстырып алыпсыңдар, иә? Екеуміз ауыстырып келейік. Мам, отыра берейікші. Болмайды, қызым. Киім ауыстыру керек, қолыңды жуу керек. Сен даладан келдің. Қайтсең де далада уже микробтар болады. Сол үшін қолыңды жу. Жаңа и так та тамақ ішкеннен кейін қолыңды жуған жоқсың. Ладно. Қызым, кішкене ашып жіберейік, иә? Шыдамай барады. Кішкене тигізейік. Күшті екен. Кремі күшті екен. А, клубникасын жегім келіп тұр. Ой, шыдамай ашып қойғансың. Отыр. Кеттік. Кім қайсысын ішеді? Кім қайсысын ішеді? Мына жерде мұз бар. Мен таңдап алдым ғой. Мына жерде мұздай бар. Мен ішейінші осыны. Мен ішейін. И ананы мен алып едім ғой. О, как раз мен ішемін. Кеттік. Мама, не айтқың келді? Аузымызбен жейміз ба тортты? Қасық әкелсеңдерші. Аяна, қасық ала. Кетші, сол жерде тұрсың ғой. Иә, ана артқа бұрыласың, шкафты ашасың, іше аласың ғой. Кес, кеспей ақ қояйық, жей берейік. Әйтпесе уже ұйқымыз кеп барады. Бүгін шаршап кеттік, бірақ күшті күн болды. Иә, бүгін күшті күн болды. Ладно. Нәнс. Нәнс. Жей берейік. Қыздар, сендер мына жақты жинай салыңдар, иә. Әкелерің екеуміз бүгін шаршадық, сендер қыдыр. Ана кафеге бардық қой. Соның ақысына мына жерді жинай салыңдар, иә. Ой, кафеге бардық дей бермеңіздер. Бәрібір жинап жүр қой. Күніге жинайтын жеріміз. Айтты. Тоқтаңдар, қыздар. Не болды? Сендер сабақ орындадыңдар ма? Жоқ. Жоқ. Енді қазір түннің уақытысында орындай деп тұрсыңдар ма? Жоқ. Қазір мына жерді жинайсыңдар, ұйықтаңдар, сосын таңертең тұрғанда ауызашарды оқисыңдар. Иә. Ладно, кеттік, жатайық. Кеттік, иә. Ұйықтаңдар, ертең сабақ оқисыңдар деді ғой. Қыздар, тұрсаңдар, и так-то түнде жинамапсыңдар мына жерді. Тұрыңдар, жинаңдар мына жерді. Ладно, өзім жинап тастадым бәрін. Әкел, таза емес қасықты ұстап отырған несі. Қыздар деймін. Тұрыңдар. Қыздар, тұрыңдар. Иә, иә, қыздар, тұрыңдар. Ой, ладно. Пицца алғам. Пицца жегім кеп тұрған жоқ. Ұйқым кеп тұр. Қазір тойып-тойып жеп алыңдар. Біраздан кейін қарындарың ашады. Жегілерің келмесе де жеңдер. Әйтпесе сосын қарнымыз ашты дейсіңдер. Мынандай сок ішіңдер. Қараңдаршы, дәмді. Ладно. Мына ауыз ашарға қоя салыңыз. Ашқан кезде жейміз. Ладно. Пиццаны да сол қоя сал. Қазір алыңдар да не істеңдер? Сабақ оқыңдар. Қазір жеп-жеп алыңдар да. Сосын ана ыдыс жуыңдар. Қыздар, болды, отырсыңдар. Барыңдар. Болды, ұйықтайықшы. Қайда ұйықтаған? Сабақ оқыңдар.